Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы ведомствоның қызметі. Оларға қандай функциялар жүктелгені және осы салада қандай бұзушылықтар тіркелетіні туралы айтып берді. Одан бөлек бақ тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Олардың көпшілігі облыс орталығының сәулеттік келбетіне даулы істерге қатысты болды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жыл басынан бері құрылыс саласында 54 тексеріс жүргізілген, әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 79 іс қозғалып, 19 794 637 теңге айыппұл салынды. Бұлардың басым бөлігі мердігер компанияларға қатысты. Олар жобалық құжаттамасыз немесе кешенді сараптаманың қорытындысынсыз құрылыс жұмысын бастаған. Жылдың басынан бастап осы уақытқа дейін аралығында 378 арыз шағым келіп түсті. Оның 258 жеке тұлғалардан, 120-сы заңға тұлғалардан түсті. Яғни жеке тұлғаларға 39, заңды тұлғаларға 35, лауазымды тұлғаларға 4, коммерциялық емес ұйымдарға 4 әкімшілік хаттама толтырылды. Баспасөз мәслихаты кезінде басқарма басшысы журналистердің сұрағына жауап берді. Оның басым бөлігі Кубилев мен Ерменов арасындағы даулы мәселеге қатысты болды. Мәди Отарбаевтың айтуынша, Цилковский бір мекен жайындағы тұрғын үй кешені зауыттың 500 метрлік санитарлық қорғау аймағында орналасқан. Ал дәл осы аумақта 70-ші жылдары салынған үйлер де бар. Бірақ бұл құрылыста барлық заңдар сақталған, дейді сала басшысы. 2015 году завод 2015 жылы Кубле жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арнайы мемлекеттік қабылдау комиссиясының тексеріс жүргізілді. Оның шешімі бойынша ешқандай заң бұзушылық орын алмаған. Завод Қазақстан Республикасы заңдарына сәйкес салынып орналасқан. Мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы басшысының айтуынша, бастапқыда рұқсат құжаттарының болмауына байланысты құрылыс жұмыстары тоқтатылған. Алайда кейін жұмыс қайта жалғасып, тұрғын үй кешені тұрғызылды. С начала года по данный период 22 года 2022 жылдың басында мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының комиссиясы жоспардан тыс тексеріс жүргізді. Оның нәтижесінде құрылыста 7 бұзушылық орын алып, құрылыс жұмыстары тоқтатылған. Брифингте журналистер шаһардағы ескі және құрылысы аяқталмаған ғимараттарды нормаларға сәйкестендіру бойынша жұмыстар туралы да сұрады. Олардың қатарында қала сәнін кетіріп тұрған қараусыз ғимарат, бұрынғы баспахана ғимараты бар. Ескі Амек зауытының ғимараты бойынша шешім жыл аяғында шығады. Ал қалғандары бойынша комиссиялық жұмыстар жасалуда. Қалада апатты жағдайдағы 28 нысан анықталған. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.